Қызылордада күріш қымбаттауы мүмкін. Су тапшылығы салдарынан егіс көлемін едәуір қысқартқан шаруалар, дақылдардың әр келісі 400 теңгеден сатылмаса шығынға белшеден батамыз деп отыр. Ал қазір аймақтың сауда сөрелерінде күріштің келісі 220 теңге шамасында сатылып жатыр. Дихан қауымның қазіргі бар уайымы егінін күйдіріп алмау. Сол үшін олар тіршілік нәрін тарататын қондырғылар орнатып, кезектесіп суару кестесіне көшті. Мәселенің мән-жайын тілшіміз баяндасын. Аймақтағы күріш егетін 550 шаруашылық құрылымы су тапшылығына байланысты 1500 гектар алқапты қысқартуға мәжбүр болған. Мәселен, Қармақшы ауданындағы агросеріктестік өткен жылмен салыстырғанда 700 гектарға аз егіп отыр. Соның өзінде 70 гектарда егістікке су көтерілмей, егін күйіп кеткен. Дихан қауымы жығылғынға жұдырық болып, жанар жағармай мен қосалқы бөлшектер және тыңайтқыш қымбаттап кеткенін айтады. Бұрын күріштің өзіндік құны 80-90 теңгеге баратын еді, қазір деген ол өзі сол 170-180 теңгеге жақындап қалды өзіндік құны. Сол кезде оған кеткен біздің расходымызды жабылмай тұр. Сол үшін мына күріштің бағасы бізге 400 теңгеден кем деп ойлаймыз. 300-дей тұрғынды жұмыспен қамтитын шаруашылық 3-ші интернационал ауылының абаттануына елеулі үлес қосып келеді. Бірақ биыл әлеуметтік жауапкершілікке бөлінетін қаржыны едәуір қысқартуға мәжбүрміз, дейді агросеріктестік басшылары. Ауылдың тазалығына байланысты ЖКХ деген мекеме ашты. Оның өзінде 26 адам жұмыс істейді. Олардың айлығы кемінде әрқайсысының айлығы 100 мың теңге. Сол кезде айына біз 2 миллион 600 мың төлеп отырмыз. Ауылдың аз қамтамасыз етілген отбасыларына көмек беріп, көне үйлерін бұзып, жаңадан үй салып беріп жатырмыз. Оның бәрі сол күріштен шыққан пайдадан істейміз. Оның үстіне мына дивидендті биыл көбейтеміз ба дедік, оның өзі ойландырып жатыр. 19 әлеуметтік маңызы бар азық-түлік қатарына кіретін күріштің шекті бағасын мемлекет белгілейді. Аймақта агротауарлар құнының өсу индексі республикалық көрсеткіштен 1,5%-ге төмен болып отыр екен. Шекті бағасы бойынша күріштің бағасы 275 теңге болып белгіленсе, бүгінгі таңда аймақтың сауда орындарында күріштің бағасы 220 теңгеден сатылуда. Жыл басынан бері мысалы 15 жәрмеңке өткізіліп, 500 тоннадан астам азық-түлік өнімдері 15-20%-ға төмен бағада сатылды. Бүгінгі таңда облыста күріш қоры жеткілікті, баға тұрақты шамада болады деп есептеп отырмыз. Өткен жылы аймақтың егінші жұрты әр гектардан орта есеппен 60 центнер күріш алған. Қуаңшылықтан әбден қысылған шаруалар күзде қамбаны астыққа толтыра аламыз ба деп алаңдаулы күйде күн кешіп жүр. Қамбар Бекенов, Әлхайдар Тұрлыханов, Айтмұхаммед Байділдаев, Қызылорда облысы, қорытынды жаңалықтар.